Сәлеметсіңдер ме, балалар? Әріптермен танысуды жалғастырамыз. Жаңа сабақты бастамас бұрын өткенді қайталап алайық. Дыбыстар нешеге бөлінеді? Ия, дауысты және дауыссыз екен. Дыбысты не істейміз? Естейміз, айтамыз. Ал әріпті не істейміз? Дұрыс. Жазамыз, көреміз. Әріптерден не құралады? Әрине, сөз. Ал сөздерден не құралады? Сөйлем. Сөйлем қалай жазылады? Дұрыс айтасың, бас әріптен бастап жазылады. Өте жақсы. Ал енді келесі жұмбақты мұқият тыңда. Аналарға сыйлайтын, аралар бал жинайтын, бұл немене балалар, үзуге адам қимайтын? Әрине, гүл. Гүл сөзі қандай дыбыстан басталып тұр? Иә, г дыбысынан. Бүгін біз г дыбысы және әрпімен танысамыз. Бұл г дыбысының бас және кіші әрпі. Гүл сөзінде г дыбысы сөздің басында тұр. Мұқият қараңдаршы, г әрпі қай әріпке ұқсайды екен? Иә, ғ әрпіне өте ұқсайды. Тек ғ әрпінің белінде сызығы бар. Г дыбысы да дауыссыз дыбыс. Ол сөздің басында және ортасында ғана кездеседі. Оқылым. Менімен бірге әріптерді бөлмей, әндетіп, созып оқуға дағдылан. Г. Гүл. Гүл зар. Гүлзар деп гүл егетін жерді атаймыз. Ге. Ге. Ше. Ге. Ке. Ре. Ге. Кереге. Кереге деген киіз үйдің бөлшегі. Г. Егіс. Егін. Егінші. Гитара. Гитара. Гитара дегеніміз музыкалық аспаптың бір түрі. Шеген. Егінші. Шеген. Егінші. Гүл жан. Тігінші. Гүл жан. Тігінші. Балалар, не байқадыңдар? Сөйлем қалай жазылады? Дұрыс. Сөйлем бас әріптен бастап жазылады және соңына нүкте қойылады. Сөйлемнің белгілі бір мағынасы болады. Жазылым. Г әрпінің бас және кіші әрпін жазып көрейік. Жоғарыдан 1, 2. Кіші әріп 1, 2. Жарайсың. Сергіту сәті. Қимылдарды қайтала. Шаршағанда ырғалып, гүлге ұқсап демалам. Қолымызды қозғалтып, гүлдей болып жайқалам. Ойлан тап. Мына сөз жұмбақтарда қандай қыздардың есімдері жасырылған? Ойланып көр. Гүлнұр, Гүлсім, Айгүл. Өте жақсы. Сонымен балалар, бүгін біз қандай әріппен таныстық? Ия, г дыбысы және әрпімен. Ол дауыссыз дыбыс екен. Басқа да әріптермен танысу үшін менің арнамдағы видео бөлімнен қарап көр. Келесі кездескенше қош сау бол.